24 шілде күні Қызылжар ауданы Кривозерка елді мекенінің маңында сағат 19:00 шамасында лада автокөлігін тізгіндеген 28 жастағы әйел жаяу жүргіншіні қағып аялдамаға соқтығысқан. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Петропавл тұрғыны рөлге ие бола алмай қалған. Зардап шеккен 47 жастағы әйел ауруханаға жеткізілді. Медициналық куәландыру жүргізушінің мас күйде болғанын көрсетті. Осы факты бойынша әкімшілік материал жиналып жатыр. Заменили днище, заменили боковины, заменили саму проходную часть. Көпірдің асты-үсті, қабырғалары толығымен ауыстырылды. Жұмыстарды биыл толығымен аяқтадық. Жағаларын бекітіп, көпірді қолданысқа бердік. Бірақ көктемде су тасқыны кезінде өткел қайта жағаға шығарылады. Қауіптің беті сейілгесін қайтып екі ауылдың арасын байланыстырамыз. Жөндеу жұмысына 30 миллион теңгеден аса қаражат бағытталды.